Армысыздар, құрметті көрермен, эфирде 7-ші студия бағдарламасы. Бүгінгі хабарымызда әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодекске енгізілген өзгерістер төңірегінде әңгіме өрбітетін боламыз. Студия қонағы Алматы облысы Ішкі істер департаменті көші-қон полиция басқармасының аға инспекторы, полиция подполковнигі Бөскенбаев Нұрмұхан. Құрметті көрермен, тікелей эфирдің нөмірін естеріңізге сала кетейін. 22-43-65 қоңырау шалып, сауалдарыңыз болса, қойсаңыздар болады. Аға, студиямызға қош келдіңіз. Жалпына жаңа заң күшіне енбей жатып, халықтың наразылығын тудыруда. Осы елді алаңдатып отырған тіркеу төңірегіндегі өзгерістер туралы толығырақ айтып берсеңіз. Саламатсыздар. Біріншіден, бұл әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексіне, Қазақстан Республикасының кодексіне өзгерістер енгізуіне байланысты. Қазіргі біздің Қазақстан Республикасының азаматтары осы тұрып жатқан мекен жайларында тіркеусіз немесе тіркелген жеріндегі құжатын, өз құжатының жарамдылығы болмаған кездерде ол кісілерге 492-ші бап бойынша қазіргі жаңа әкімшілік құқық бұзушылық кодексіне байланысты егер 10 күннен 3 айға дейінгі мерзімде тіркелмесе немесе жеке куәлігін ауыстырмаған болған жағдайда ол кісілерге ескерту жасалынады. Ал 3 айдан асқан болған болса, егер 3 айдан артық сол жеке куәлігінің жарамдылығы немесе уақытысында ауыстырылмаса, немесе тіркелген жерінде тұрмай басқа жерде тұрған болса, сол кісілерге айыппұл 5 айлық көрсеткіште айыппұл салынады. Сонымен қатар бұл жерде өзіміздің үй иесінің адамға берілген мекенжай бойынша беріп сол жерде сол мекенжайда тұрмай тұрған болса, ол кезде үй иесіне де айыппұл қарастырылған. Осындайды толықтыра өтсеңіз, бұны қалай білесіздер, ол жерде тұратынын, тұрмайтынын қалай анықтайсыздар, жалпы жұмыс қалай жүргізіледі? Ол жайында біздің көші-қон полициясының арнайы өзінің взводы бар. Әрбір ауданда, әрбір қалаларда бар. Сол арнайы біздің взвод бойынша тексеріс жүргізіледі. Сонымен қатар бұл жұмысты әр мекен жай бойынша қала болсын, ауыл болсын өзінің уәкілдік инспекторы бар. Уәкіл инспекторды өзінің аумағында тұратын халықты тексеріп, сол жерде үй иелеріне кіріп, құжаттарын тексеріп, сол арқылы жасауға болады. Оны әр бұзылған әкімшілік жауапқа тартылады, ескертілген, осыдан бұрында айтылып жатыр. Сонымен қатар міне қазірде өзіміз осы эфир арқылы айта кетеміз. Енді жаңа айтып отырсыз ғой, бөлімшелері барып тексеретін жауапты қызметкерлер жете ме? Әр үйді барып тексергенге онда қанша адам тұратынын анықтағанда? Қызметкерлеріміз жетіспейді де, әрбір ауылдық, аудандық бізде көші-қон полициясының қызметкерлері кіші аудандарда 2 адам, 3 адам, ал көп аймақтағы аудан орталықтарында, мысалы, қала маңында, Алматы қаласының маңындағы Емеші Қазақ ауданы, мысалы, Талғар ауданы, Іле ауданы деген аудандарда көп халық көп тұратын жерлерде бізде 4-5 қызметкерлеріміз бар. Ал қалған кіші аймақтағы аудандарда әрбір ауданда 2 қызметкер бар істейді. Сонымен қатар біздің өзіміздің облыста 47 арнайы взводымызда 47 қызметкеріміз бар. 5 мобильдық бөлінген автокөліктеріміз бар. Сол автокөліктеріміз арқылы аудан аралап
тексеріледі. Ол тек қана біздің қызметіміз Қазақстан Республикасының азаматтарының жеке куәлігін ғана емес, сонымен қатар біз шет мемлекеттерді келген тіркеу жұмыстары жүргізіледі. Әрбір келген шетел азаматы бізде көші-қон полиция басқармасына келіп тіркеледі. Сол артта тексереміз. Сонымен қатар оларға кісілерді шет мемлекетінің азаматтарын құжаттандырумыз, мысалы, ықтияр хат пен азаматтық беру, сонымен қатар азаматтығы жоқ куәлігін беру, жеке бас куәлік, паспорт, төлқұжат беру, барлық қызметтері атқарылып жатыр. Қазіргі маңда осы 2014 жылғы өзіміздің өткізген қорытындымыз бойынша, мысалы, өзімізге келген шетел азаматының өзі 164493 адам келген. Солардың бәрі тіркеліп, оның ішінде әкімшілік құқық бұзған адамдарымыз 21544. Ол әртүрлі әкімшілік құқық бұзылды, мысалы. Бұл өткен жылғы көрсеткіш. Осы 2014 жылғы біздің өзіміздің жасаған қызметіміз және көрсетілген көрсеткіштеріміз осылай болып тұр. Түсінікті, мына енді көршіміз Ресейде экономика әлсірегеннен кейін көптеген келімсектер ол елді Ресей тастап қаша бастады. Мысалы, біз енді кедендік одақ қой қазір, шекарамыз ашық. Жалпы осы Қырғызстан болсын, жаңағы көрші Өзбекстан болсын, сол жақтан жұмыс деп келгендер қатар артатын болса, жалпы еліміздің мына миграциялық полиция осылармен жұмыс жасауға дайын ба? Енді сіз жаңа айтып отырсыз, адамдарымыздың саны аз деп, өзіміздің жаңағы аудан қалалардың өзін тексергенге жетпей жатыр. Енді ол біз шет мемлекеттерден келгендердің бәрін тіркелгеннен кейін оның бәріне қызмет етіп жетсе көрсеткіштеріміз де жаман емес, бәрі жақсы болып жатыр, жетеді. Сонымен қатар ол Ресей Республикасынан келген шетел азаматтары бізде Ресей мен Қазақстанның өзінің келісім шарты бар. Сол келісім шарт бойынша бір айға дейін біз тіркеусіз, бір айдан кейін, мысалы, өздері келген қонағымыз, мысалы, жұмыс тапқан болса, келісім шарт жасаса ұжымдармен, сол ұжымның қолдау хат арқылы бізге келіп, бір жылдан ары қаратайда уақытша тіркеліп жұмысын істей беруге болады. Ол Ресей мемлекетімен. Ал енді Қырғызстан мемлекеті бойынша, Қырғызстан мемлекеті келеді, бізде келіп, шайға дейін уақытша тіркеліп, содан ары қаратай шайға дейін тағы да ұзартылуға болады. Ал енді бізде биыл, мысалы, өзімізде болды, мысалы, еңбекке тарту шетел азаматтарын акция болды. Сол кезде болған кезде, мысалы, қазір бізге келген шетел азаматтары әрбір жеке адамға үйінде жұмыс істеуге құқылы, және сол кісі үй иесіменен жеке адаммен келісім шарт жасасып еңбекке бауырланады. Оның келген кезде ол кісі келіп, тіркеліп, сол мекен жай арқылы, сонан кейін сол жеке адаммен келісім шарт жасап, салық комитетіне екі айлық көрсеткіш баж төлеп, содан кейін сол жерде үй қараушы, немесе жүргізуші, тағы басқа да жұмыстармен айналысуына құқылы шетел азаматтары. Түсінікті, жалпы біздің Алматы облысында өзінің жаңағы тіркеуде тұрған жерінде емес, басқа жерде тұратын азаматтардың статистикасы бар ма? Мысалы, өзі Алматыда жұмыс жасайтын, бірақ енді ондай бізде толық статистика жоқ. Көрсеткіштеріміз бойынша, әкімшілік құқық бұзушылық бойынша. Енді жаман емес, біздің Қазақстан азаматтарының өзі, мысалы, уақытында тіркелген жерінде тұрмай, сонымен қатар уақытысында жеке куәліктерін төлқұжатпен құжаттандырылмағандар, әкімшілік құқыққа тартылғандар бар. Көрсеткіштеріміз жаман емес. Түсінікті, жалпы енді бұл әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодекстегі өзгерістерге келетін болсақ, бұнда егер жаңа өзіңіз айтып өттіңіз, тіркеуге тұрғызған үй иелері, мысалы, тіркеуге тұрған адам ол жерде тұрмайтын болса, жауапқа тартылады. 10,000 теңге көлемінде айыппұл салынады. 10,000 көлемінде емес, ол әр айлық, үш айлық көрсеткішпен 10 айлық көрсеткішке дейін барады.
ол үш айлық көрсеткіш дегеніміз, ол үш айлық көрсеткіште қазіргі осы 2015 жылғы салық комитетінің несі бойынша бір айлық көрсеткіш 1982 теңге. Соны үшке көбейтсек, сол кездегі сол айыппұл төленеді. Егер ол бір жылдың ішінде тағы да қайталанған болса, ол көрсеткішіміз жоғарылайды, жаңағы айыппұлымыз жоғарылап, сомасы да көтеріле бастайды. Енді ол біздің мысалы Алматы облысының тұрғыны өзіміздің мысалы қалада Талдықорған қаласында тіркеліп, басқа қалада мысалы Астана қаласында істеп жатқан болса, сол жерге барған кезде ол кісі осы жерден шықпай-ақ, просто кешіріңіздер, шықпай-ақ сол Астана қаласында уақытша тіркеліп жеке куәлігімен сол жерде жұмыс істеуге болады. Қай жерге тіркелу? Енді сол өзінің енді өзінің баспанасы жоқ болса, баспанасы жоқ болса да үй иесінің келісімімен, үй иесі келісім берсе, сол үйге тұратын жерінде тіркеліп, уақытша тіркеліп жұмысын істеуге болады. Енді бәрі келісім бере бермейді ғой, оның жасырын емес коммуналдық қызметтер. Келісім шарт болмағанның өзінде де, мысалы, жатақхана бар, мысалы, қонақ үй бар. Сол жерлерге тіркеліп, сөңге жұмысын ары қарай істей беруге болады. Тұратын жерінде. Қай жерде тұрады, сол жерде тіркелу керек. Түсінікті. Және сол жақтан жаңағы тіркелген туралын растайтын қағазды сіздерге алып келіп өткізу керек. Оны алып келмейді. Ол өз мысалы сол базада келген тұрам. Жерінде базада бізде өзімізде бар. Көреміз. Мысалы біз барсақ тексеріп бардық дейік. Бір үйге келдік, тексердік. Ол үйде айтады, міне мынандай кісілер тұрып жатыр, сол кісілердің үйінде қараймыз. Сол кезде көрсеткенде базадан тексереміз, сол шығады. Ол уақытша тіркелген мысалы. Алматы облысының тұрғыны Астана қаласында уақытша тіркелген. Түсінікті. Байланысқа шыққан көрерменіміз бар екен. Сау болыңыз, тыңдасақ. Сәлеметсіздер. Ассалаумағалейкум. Амандық. Мен Ақсудан, Қытайдан келген. Өзім азаматым, назыр туыстарым келіп алды. Жақында мына 2015-тен бастап азаматтыққа қабылдайды деген не шықты ғой, заң шықты ғой. Сол Жетісуда қашаннан бастап іс қарса, осында мына қабылдана ма, қабылданбай ма, соны бақсын. Рахмет. Рахмет, сауыңыз. Рахмет, сұрағыңызды түсіндім. Сіздерде ол азаматтыққа алу заңы бізде 2013 жылы 10 желтоқсанда шыққан. Сол заңда көрсетілген бойынша азаматтыққа қабылдап жатырмыз. Ол ешқашан тоқтатылған да жоқ. Ықтияр хатқа аламыз, азаматтық береміз. Ол 2013 жылғы шыққан заң, азаматтық туралы заң бойынша ол жерде Қазақстан Республикасына келген этникалық қазақтар бірінші келген кезде ықтияр хат алып, сол ықтияр хатпен тұрақты тіркеуде тұрып үшін ол ықтияр хатын алу керек. 4 жыл тұрғаннан кейін барып, азаматтығын алуға, Қазақстан Республикасының азаматтығын алуға өтініш білдіруге болады. Ал енді ол заңымыз өзгерген жоқ. Қазіргі істеп атқан заң солай. Сондықтан сол жерде көрсетілген құжаттар тапсырылған болса, азаматтыққа тапсырылады, қабылданады. Жалпы Алматы облысы бойынша толықтыра өтсеңіз, мына елімізге келген қандастарға азаматтық беру мәселесі қазір қандай деңгейде, қалай жүріп жатыр? Енді бізде Қазақстан Республикасының азаматтығын алған осы 2014 жылы 6000-нан асқан қандастарымыз бар. Қытай Халық Республикасынан келген, Моңғол Халық Республикасынан келген, Ресейден, Қырғызстаннан келген азаматтарымыз бар. Алды, қабылданды. Олар бәрі заң бойынша, заң талабын бойынша біз құжаттар талап етеміз. Сол құжаттар тапсырған кезде қабылдап, азаматтық қабылданады ол кісілерге. Яғни бірінші тіркеуге тұру керек, одан кейін 4 жыл өткеннен кейін азаматтық беріледі. Бірінші, ең бірінші шетел азаматы келген кезде уақытша тіркеледі. Уақытша 5 күн тізбелік бойынша уақытша тіркелу керек. Тіркелгеннен кейін 3 ай уақыт ішінде бұл кісі ықтияр хат алуға, тұрақты тіркеуге рұқсат алу үшін ықтияр хат алуға құжаттарын өткізеді. Сол ықтияр хат алып 4 жыл тұрып, 4 жылдан кейін барып
азаматтыққа өтініш білдіруге болады. Енді заңда өзгеріс болып жатқан болса, онда басқаша талап етіледі. Енді бұл қандасымыздың қойып отырған сұрағы, өткізе алмай жатырмыз, неғып азамат тоқтап қалды дейді. Азаматтық тоқталған жоқ, ол онда неге кедергілер болып жатыр? Талап еткен құжат бір ішінде бар, сол мемлекетте тұрған мемлекетінде сотталған сотталмаған деген анттама, екіншісі сол мемлекеттің келісімі, ол кісінің осы Қазақстанда тұрақты тұруына қарсылығы жоқ деген анттама алып келген жағдайда біз ықтиярхатқа немесе азаматтыққа қабылдаймыз. Бұл елімізге оралған қандастарға ғана берілетін қағаз ба, әлде жалпы елімізге жұмыс істеуге келген кез келген елдің азаматына берілетін қағаз ба? Ол барлық шет мемлекеттен келген шетел азаматтарына, бізде оңайтылған түрде қазақ этникалық қазақтарға оңайтылған жаңағы 4 жыл, ал басқа ұлттар мысалы 5 жыл тұрақты тұру керек. Сонымен қатар басқа да нұсқаулар қойылады. Түсінікті, тағы бір көрерменіміздің сауалын тыңдасақ. Саламатсыз. Мен 2012 деген едік, біз Қытайдан, біз оралманбыз, Алакөл ауданы Сарал қаласына келгенбіз. 2013-1992 айда біз трактор келуге тұрғанбыз. Сонан кейін алып кейін, мына кісі Саралдағы Аман деген кісіден сұрасақ, азаматтықтарын шыққан жоқ деп, біз трактор келіп тұрып азаматтыққа бергенде. Сосын кейіннен сосын сұрағанда былтыр Қытайға паспорт тапсырғанбыз ғой, визаны. Сол кезде бізге айтты Алматыдағы консулхана, сендердің азаматтықтарың шығып отыр, не үшін Қытай паспортпен шыққалы тұрсыңдар дейді. Ал біздікі шықпады дейді бұл Шаралдағылар. Ал Алматыдағылар шықты, компьютерде тұр дейді. Соны білейін дегенмін ғой, қай уақытта тиеді, біздікі 4 жыл болып бара жатыр бізге. Рахмет. Бұл сұрағыңызды түсіндім. Ол азаматтығыңыз шықты деп шығып тұрған болса, ол біздің Алматы облыстық көші-қон полициясы Талдықорған қаласында Балпық би көшесі 31 сол мекенжайға келіп алуыңызға болады. Оны аты жөніңізді айтсаңыз, қазір осы барғаннан кейін мен өзіміздің жұмыс телефонын берейін. Сол 27-14-38 соған хабарласыңыз, сол кезде айтамыз, не істеу керек екенін. Біздің телефон жұмыс орындағы 27-14-38. Аты жөніңізді айтып жіберсеңіз, сол кезде тексеріп айтып береміз, не істеу керек екенін. Түсінікті. Енді жаңағы жаппай мына тіркеуге тұрмағандарға айыппұл салады деген ол жалған. Мысалы қазір көптеген тұрғындарды алаңдатып отырған мәселе осы ғой. Жаппай ол бәріне айыппұл салынған кезде әкімшілік жаңағы құқық бұзушылық туралы кодексіне өзгеріс енген кезде бұл жерде де қаралған. Егер мысалы 3-5 күнтізбеліктен уақытысында тіркелмей 3 күн асып кетсе, 8-ші күнге дейін ол кісілерге ескерту. Бұл бұрынғы әкімшілік кодексінде ондай жоқ болатын. Тек айыппұл болған. Енді бұл жерде ескерту бар. Ескерту. Егер 8 күннен кейін барып уақытша тіркелмесе, немесе жеке куәлігін ауыстырмаса, сол кезде барып қана айыппұл салынады. Айыппұлымыз да сонан кейін жеңілдетілген. Ол 3 айлық, 5 айлық, 10 айлық әр... Яғни кодексте қатаңдатылмаған, керісінше жеңілдетілген. Жеңілдетілген. Шетел азаматтарына да, өзіміздің Қазақстан Республикасының азаматтарына. Түсінікті, тағы бір байланысқа шыққан көрерменге кезек берсек. Алло, сәлеметсіздер ме? Менің сұрағым, Талдықорғаннан 10 жігіт Астанаға барып құрылысшылар кетті. Ол 10 жігітке кім уақытша пропискі береді? Ол пропискі беру тәртібі тағы өзгерді. Егер де уақытша болсын, тұрақты болсын, пропискіге алу үшін оның жаңағы ақшасын төлеу керек. Он кісіге бір семет, ол ешқашанда ондай пропискі бермейді. Сонымен бұл мәселенің шешуі қалай болады сонда? Рахмет сауалыңызға. Енді өте орынды сауал. Шындығында да қазір экономикамыз дамып келе жатыр. Өндіріс орындары ашылуда, өзге қалаларда мысалы барып сол жақтарға жұмыс жасау үшін
бағана басында айтып өткендей, көп адамдар келісім бере бермейді ол пәтер иелері. Олар не істейді дейді? Оларға қандай, мысалы, жаза қарастырылған егер тұрмайтын болса? Енді бұл жерде 10 күннен 3 айға дейінгі мерзімде ол келіп тұрады ғой. Ол өзі мекен жайына келеді. Осы Талдықорған қаласына келеді мысалы. Ол тұрақты тұрып қалған жоқ қой. Егер тұрақты тұрып, жарты жылға жұмысқа кетті деген сөз. 3 айдан асып, 1 жылға дейін сол жерде тұрғылықты жұмыс табылып, сол жерде болып жатса, ол кісі бәрібір бір жерге қонақтайды ғой, мекен жай табады ғой. Енді біреудің үйіне барсын, туысқанның үйіне барсын, одан болмаса жатақханаға барады. Сол жерлерге барып, сол тіркелу керек уақытша. Оны ешкім ол жерде ол үшін ақша сұрамайды. Біреу үйіне сен тіркелді мына уақытша деп ол үшін ешқандай салынбайды ғой. Сондықтан менің ойымша ол барғаннан кейін уақытша тіркеуге тұру бұл коммуналдық жаңағы төлемдерге әсер етпей ме? Әсер етпейді ондай ешқандай да. Ол тек қана сол жерде тұратын уақытша келген қонақ ретінде. Не істеу керек енді айтып өтіріңізші осы тәртібін. Уақытша тіркеуге тұру үшін қандай құжаттар керек? Уақытша тіркелу үшін ешқандай да құжаттың көп керегі жоқ. Тек қана жеке куәлігі өзінің барған жерінде мекенжайдың үйесінің мысалы или жатақхананың орнын мысалы немесе ұжым берген мысалы орын. Мысалы жұмыс істегеннен кейін ол бір ұжымға кіреді ғой. Ол ұжым қамтамасыз етеді мүмкін үйменен. Мүмкін жатақхана береді. Сол жатақхана мекенжайы бойынша. Да, жұмыс орынға да тіркеуге тұруға болады ғой. Болады. Ол өзі жұмыс қалған адам ол да жауап береді ғой мысалы. Шетел азамат. Осын ол баратта айтады осындай осындай міне қабылданды. Сол адамды тіркеп қолдау хат жазып алып келеді. Сол уақытша тіркеледі сонымен. На ауылдан келгендер мысалы мына аудан орталығына ауылдан келіп жұмыс істегендер оларды дәл сол сияқты уақытша тіркеуге тұру керек пе? Ол енді бізде қазір толығымен тұру қажет деп айта алмаймын. Ол өйткені 3 айдан артық тұрмайды ғой бұл жерде. Келеді, бәрібір 1 ай болсын, 2 ай болсын, үй семьясы бар, жанұясы бар мысалы. Өзінің тұратын жеріне барып белгілі көші-қон полициясында қызметкер ескертіледі мысалы мен мына жаққа кетіп бара жатырмын өтініш жазып кетеді мысалы мен мына мекенжайдан мына осы 6 айдан артық ана жақта тұрамын сол мекенжайға барам деп өтініш білдіреді жалпы сондай адамдар бар ма мен өзім көрмеппін ол шетел азаматтары бар көші-қон полициясына ол келіп бәрін хабарлап өтініш жазып кететіндер бар ол шетел азаматтар. А біздің енді Қазақстан азаматтары олардың енді келген кеткенін бәрі жүр анықтай алмаймыз. Ол бұл жерде қойылатын сұрақтар көп. Мысалы Қазақстан азаматы мына жерде жүріп ұстап қолында жеке куәлігі бар. Ол шындығын айтпайды ғой. Мен жұмысқа келдім, мен осы жерде жұмыс істеп жатырмын, 6 айдан артық, 3 айдан артық тұрып жатырмын деп айтпайды. Қонаққа келдім. Мен қонаққа келдім, міне келдім. Біз оған не істейміз? Істеміз істей алмаймыз. Ол егер тәртіп бұзып жатқан кезде ғана тексеріледі. Тәртіп бұзып, құқықтық бір нәрселер жасалып жатса, сол кезде тексеруге алынады. А бірақ Қазақстан, әрбір Қазақстан азаматының жеке куәлігін көрсетсе, егер біз тексереміз, мына мекенжайда сен тұрмайды екенсің десек, ол шындығын бәрібір айтпайды ғой. Мен бүгін ғана келдім. Оны сіздер дәлелдей алмайсыздар. Оны біз дәлелдей алмаймыз. Сондықтан енді ол жағы кішкене қиындау болады. Яғни заң күшіне енгенмен ол бір жүйеге қойылмаған ғой. Енді оны қалай айтуға болады, ол заңға өзгеріс кірді әкімшілік құқық бұзушылық кодексіне. Ол жерде айтылған, ол заң бойынша толығымен біз заң орындаушымыз, тексереміз, қараймыз. Жаңа сияқты сұрақтар енді ол қызық көп жағдайда көп келеді, кездеседі ондай. Оның әрқайсысы әртүрлі сөз айтады мысалы. Ал енді біз шетел азаматына келсек, шетел азаматтары ол анық жазылған. Ықтияр хатпен мысалы тұрып атты осы Талдықорған қаласында. Ол қазір айтады, мен бір жаққа барам ауысам, Астана қаласына кетем, 6 айдан артық сол жақта тұрам, жұмыс істеймін немесе басқа нәрсе. Сол кезде біздің көші-қон полициясына келіп, баянат жазып, өтінішін білдіреді. Содан кейін біз оны уже білеміз. Ол Астана қаласында тұрады қазір уақытша. 6 айдан артық сол жерде тұрып жатыр. Егер ол тұрақты сол жаққа ауысатын болса, сол жақтың көші-қон полициясы Астана қаласының көші-қон полициясына барады, сол жерден өтініш білдіреді. Сол жақтан ол кісілер бізден
жаңа кісінің құжаттарын сұратады. Сұратқаннан кейін біз жібереміз, сіз жерге барып тұрақтар келеді. Сондай не бойынша, заңымыз талап ететін бойынша солай. Енді жалпы осы жаңа жылдан бастап бұл заң күшіне енді өзгерістер. Сіздер мысалы жұмысты бастадыңыздар ғой? Бастадық. Қазіргі жағдайда күнделікті күнде біз өзіміз көрсеткіштерді не істеліп жатыр, не қандай жұмыс істелінді көрсетеміз ғой. Ол көрсетілгенде осындай біздің осы күнделікті көрсететініміз мысалы Қазақстан Республикасының жеке куәлігін алуға мысалы күніне Алматы облысы бойынша 1500-2000 адамға дейін өтініш білдіреді күнделікті. Ең жоқ дегенде 1500 адамға біз жеке куәлік береміз, немесе төлқұжат береміз, немесе басқа да қызметтер көрсетеміз. А шетел азаматтары күніне келіп жатқан, мысалы, бір күнде бір біздің облыстың өзінде тек қана аппарат Алматы облысының ішкі істер департаментіне күніне жоқ дегенде 170 адам келіп тіркеледі, басқа да сұрақтармен келеді. Ықтиярхат алуға, мысалы, жаңа азаматтық алуға, азаматтық жоқ куәлігін алуға, сонымен қатар сурет рәсімдеуге балаларын шетелге шығуға, сонымен қатар басқа да төлқұжаттар айтып қалдыңыз ғой, мына жаңа жылдан бастап түрлі түсті төлқұжаттар беріле бастады. Бұл енді барлығына төлқұжаттарын ауыстыру керек деген сөз бе, әлде бұл бірінші желтоқсаннан бастап ауыстырылып жатыр. Ол 1 желтоқсан 2014 жылдан бастап. Енді оны әркім өз қалауы бойынша ауыстырады, қажет етсе, ал қажет етпесе ол өзінің қолындағы төлқұжатының уақытсыз мерзіміне дейін жүре береді. Ол ешкімді арнайы жасаңдар, ауыстырыңдар деп айтылмаған. Осы 1 желтоқсаннан бүгінгі күнге дейін қанша түрлі түсті төлқұжаттар берілді? Енді бар ма осы түрлі түсті төлқұжаттар шыққалы бері жаңағы өздерінің құжаттарын ауыстыруға асығып атқан адамдар? Ауыстырып атқанда бұл арнайы ол мынандай түрлі түстіге ауыстырды, өзі келіп деген ондай статистика жоқ қазір. Бірақ айтып отырмын ғой, күніне бізде Алматы облысына 1500-2000 адамға дейін жаңағы жеке бас куәлігін ауыстырады, төлқұжатын алады, сондай адамдар келіп жатады. Оның ішінде арнайы беріліп жатыр деген келіп ауыстырып беріңіз маған мынаны деп ондай айтылған адамдарды енді ол біз мен өз басым статистика ондай жүргізген жоқпыз. Ондай жүргізілмейді. Енді ол әркім адам өз қалауымен жасағаннан кейін ондай статистика жоқ. Енді негізгі тақырыбымызға оралсақ, тағы да әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодекстегі өзгерістерді мысалы адамдарға алаңдауға ешқандай негіз жоқ. Ну, негіз жоқ. Несіне қаратай, жеңілдетіп бұл тек жаңағы қылмыстың алдын алу үшін. Алдын алу үшін жүргізіледі. Әрбір учаскелік инспектор өзінің тұратын, өзінің қарайтын аумағында тексерістер жүргізіледі. Сол бойынша ғана қызмет етіледі. Ол әркімнің үйіне барып, бәрін ол учаскелік инспектордың міндеті ғой. Ол өзінің тұрған аумағындағы солар тексеріп жүру, кім қалай тұрады, қанша адам тұрады, не болып жатыр. Ол кезде де қиыншылықтар болады ғой, мысалы тұрғындардың бәрі есігін ашып, үйде қанша адам тұратынын айта бермейтін шығар. Ол кіргізбейді ғой, айтпайды да, оның бәрі өзіміздің арнайы нелер шұғыл шаралар жүргіземіз, сол шаралар арқылы анықталады. Ата негізінде ондай толық мәлімет. Түсініктен сол жүргізіп жатқан шараларыңыз туралы айтып өтсеңіз, қандай шаралар жүргізіліп жатыр? Бізге берілген уақыт өкінішке орай аяқталыпты. Студиямызға келіп өз ойыңызбен бөліскеніңізге, мына өзгерістер туралы айтқаныңызға көп рахмет. Жұмыстарыңызға жеміс тілеймін. Рахмет сіздерге де. Құрметті көрермен, осымен хабарымыз тәмам. Сау болыңыздар. Сау болыңыздар.